Сәлем, достар! Бүгін сіздермен бірге мен, Дәнді Жігіт. Бүгінгі видеода біз сіздермен бірге влогмас 1. Яғни мен бұл апталық влогтың бірінші күні. Яғни мен күнде видео шығарып тұрамын. Бізде бүгін кім бізден деген влог. Я мен жалғыз емеспін, мен қасымда ағам бар. Сәлем деп жібер. Сәлем. Бізде қазір сіздер бұл ойынның қалай екенін білмей отырсаңыздар, видеоны ары қарай қараңыздар. Бізде бұл жерде Дана и Айдар деген жазулар бар. Екеумізде бір-бірдей. Қызыл Айдар, көк сия Дана. Егер де білмей қалсаңыздар, осылай сиясына қарай берсеңіздер болады. Кім бізде влог түсіруді жақсы көреді? Дана. Не үшін Айдар. Айдар деп ойладың? Өйткені мен влог түсіруді өте жақсы көремін. Кім бізден өнерлі? Айдар. Дана. Кім бізден миды ашытқыш? Дана. Неге, неге, неге? Себебі мен өзім тіс жұтқан жақсы көрмеймін, үнемі басқаларға кедергі істеп жүремін. Кім бізден жақсылық жасай біледі? Айдар. Дана. Себебі Айдар менен өткен жақсылық жасауғыш. Келесі. Достар, айтпақшы, айтуды ұмытып кетіппін, бізде 15 сұрақ. Кім бізде сабаққа барған жақсы көреді? Конечно, мен ғой. Кім әзілқой? Айдар. Себебі ол мен сияқты тапқырлағыш. Келесі жетінші сұрақ. Кім бізден суретті жаман салады? Дана. Иә, Дана. Себебі мен жануарлардың ғана суретін саламын, ал адамдар суретін салып жатқанда кетемін. Кім бізден телефоннан ойын ойнайды? Екеуі де. И вообще мен ойнамаймын ойын. Екеуі де, менің ойымша, екеуі де. Айдар ма? Айдар бұл жерде ойнайды. Келесі сұраққа кеттік. Кім бізден жаңа жылда ән айтады? Дана. Себебі біз жаңа жыл үшінші күн, яғни бізде 11 күн. Яғни ары қарай бізде жаңа жыл. Бізде 10 сұрақ. Кім бізден өлең шығарады? Менің ойымша, мен, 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 мен. Дана. Мен өйткені кейде ақын болсам ба деп осы ойлап қоямын. Менде кейде не болады, шабыт келіп кетеді. Да? Бізде келесі 11 сұрақ бұл жерде. Кім бізден видеосы көп? Конечно, мен. Мен. Кума. Менде 18. А, 12. Как көреміз. Қазір. Я, біз салыстырып көрдік, менден подписчигім көп екен. Келесі. Келесі. Кім бізден жігіті немесе қызы бар? Менде жоқ. Айдар. Жоқ менде. Көрсет біреу енді. Не үшін? Өйткені білмеймін. Әйтеуір менде жоқ. Менде жоқ. Достар, бізде соңғысы, яғни 15-шісі. Кім бізде жаңа жылды үйді безендіреді? Артық. Ренжіп жатыр. Себебі бәрін мен істеймін. Е, анау Бүгінгі кімнің? біздің видеомыз аяқталды. Ұнаса лайк